На видео директор школы-гимназии номер 73 города Алматы Бакишева Гаухар Мутхановна, которая занимает эту должность с 2013 года по сегодняшний день октябрь 2024 года. Далее отчет о доходах и расходах школы-гимназии номер 73 с официального сайта Управления образования города Алматы за период 2018 года по 2021 год, заверенная подписью директора школы Бакишевой Гаухар и главным бухгалтером Сейтахметова Кульзии в соответствии об отчетах о доходах и расходах с официального сайта Управления образования города Алматы. Из бюджета ежегодно выделялись деньги на ремонт школы-гимназии номер 73, к примеру, только за период 2018 года по 2021 годы из бюджета на ремонт школы-гимназии номер 73 выделено 28 миллионов 106 тысяч 900 тенге, но ремонт здания школы снаружи не делали с 2013 года по 2024 года, уже более 10 лет. Далее на видео состояние здания школы-гимназии 73 с внутреннего двора. Видео снято в 2017 году. На канале вы можете увидеть видео снятое 2023 и 2024 годы. Бейнежазбада Алматы қаласы номер 73 мектеп гимназиясының директоры Бакишева Гаухар Маутханқызы 2013 жылдан қазіргі уақытқа дейін 2024 жылдың қазан айына дейін осы қызметті атқарады. Келесі кезектегі бейнежазбада Алматы қаласы білім басқармасының ресми сайтындағы кірістер мен шығыстар туралы есептерге сәйкес номер 73 мектеп гимназиясының табысы туралы есебі 2018-2021 жылдар аралығында мектеп директоры Бакишева Гаухар мен бас есепші Сейтахметова Кульзияның қолдарымен куәландырылған. Алматы қаласы білім басқармасының ресми сайтындағы кірістер мен шығыстар туралы есептерге сәйкес жыл сайын ақшалай қаражат бөлінді. Бюджеттен номер 73 мектеп гимназиясын жөндеуге, мысалы, тек 2018-2021 жылдар аралығында номер 73 гимназия мектебін жөндеуге бюджеттен 28 миллион 106 мың 900 теңге, бірақ мектеп ғимаратының сырты 2013 жылдан 2024 жылға дейін 10 жылдан астам жөндеу көрмеген. Келесі бейнежазбада номер 73 мектеп гимназия ғимаратының сыртынан 2017 жылы түсірілген бейнежазба арнадан 2023 жыл және 2024 жылдардағы номер 73 мектеп гимназияның ғимараты күйі түсірілген бейнежазбалар көре аласыздар. Онда мектеп ғимаратының сыртынан қарасаңыз да аянышты жағдайда екені анық.